Еліміздегі ең ірі базар саналатын Алтын Орда базары мемлекетке соңғы 7 жылдың ішінде 400 миллион теңгеден аспайтын қаржы аударған. Бұл мұхитқа тамған тамшы секілді дейді мамандар. Өйткені бұл өте қарапайым. Жылына 500 миллион теңгеге дейін табысы бар шағын кәсіпорынның төлейтін салығымен пара-пар екен. Алтын Орда жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қаңтардың 20-сы күні таралатындығын хабарлаған болатынбыз. Бұл туралы Retail KZ жазды. Алматы облысының Қарасай ауданында орналасқан Алтын Орда базарының жалпы аумағы 180 мың шаршы метр. Алайда күніне мыңдаған адам сауда жасайтын алып базардың мемлекетке төлеген салығы күмән тудырады. Соңғы 7 жылдың ішінде Алтын Ордаға иелі кететін екі кәсіпорын бюджетке 400 миллион теңгеге жуық қаржы аударыпты. Қарасай ауданы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасының мәлімдеуінше, бұл нысанға Болат Назарбаевтың тікелей қатысы бар. Алтын Орда Қазтрейд LTD жауапкершілігі серіктесіне елбасының інісі 2014 жылдан 2021 жылға дейін иелік еткен. Алайда Алматыдағы қаңтар оқиғасы кезінде серіктестіктің қожайыны өзгерді. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.